Ал сіз діни жоралғыларды жасау кезінде немесе діни көркем әдебиеттері тарату және сату кезінде ескеру қажет, басты назарда ұстау қажет заңнамаларды білесіз бе? Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 490 бабының 1 тармағында былай дейді: заңнамада діни жоралғыларды, рәсімдерді және де жиналыстарды өткізуге белгіленген талаптарды бұзуға болмайды, яғни белгіленген аймақтарда өткізу қажет. Діни әдебиетті және де діни мазмұндағы өзге де материалдарды жергілікті атқарушы органның рұқсатынсыз сатуға, таратуға болмайды. Арнайы рұқсат керек. Ғибадат үйлерін салуға, үйлерді ғибадат үйі ретінде қайта бейімдеуге жергілікті атқарушы органның рұқсатынсыз жол берілмейді. Яғни сіз мешіт салғыңыз келсе, немесе шіркеу салғыңыз келсе, міндетті түрде жергілікті атқарушы органның рұқсатнамасы қажет екен. Ал көркем әдебиет, діни классикалық әдебиеттерге келетін болсақ, сіз арнайы дүңгіршек салып, және де сол дүңгіршекте кітаптарды сатқыңыз келетін болса да, сізге жергілікті органның рұқсаты керек. Және де Қазақстан мұсылман діни басқармасының немесе діни сараптама комитетінің оң қорытындысы болған кітаптарды ғана Қазақстан Республикасының аумағында сата аласыз.